Атырауда Қазақстан Республикасы Қоғамдық ғылымдар академиясының академигі профессор Хисмет Табылдиевтің ғылыми мұрасы және өлкетанудың ғылыми негіздері атты халықаралық конференция өтті. Хисмет Табылдиев саналы ғұмырын білім саласына арнаған жан. Бүгінде ол салған сара жолды ғылыми еңбектерін шетел жастары да қолданады. Елбасы Ұлы даланың жеті қыры мақаласында да тау тұлғаларды тереңірек насихаттауды тапсырды. Сол себепті де бас қосуға тарихшылар мен философтар, ғылым қайраткерлері мен шетелден келген қандастарымыз қатысты. Хисмет Табылдиев ұзақ жылдар Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау мемлекеттік университетінде еңбек етті. Өмірін Қазақстан тарихын зерттеуге арналған ол ұстаздықтан белгілі ғалым, іскер басшыға айналды. Кездесуге жиналғандар қызметтес болған кездегі естеліктермен бөлісті. Кейін бірнеше мектепте оқушыларға Атыраудың алыбына арналған ашық сабақтар ұйымдастырылды. Ол кісіні мен осы пединститутта студент болып оқып жүрген кезде ол бізге ректор болған адам еді. Ол кісінің сонда ибалы, білімге талпынған, студенттермен сыпайы, әр уақытта көмекке әзір, өзі бірай қатаң адам болды. Бірақ білімді жақсы үйретуге бізде талпындырды. Мен айтып отырмын, Хисмет ағамыздың қалдырған еңбегі, жазған шежірелері, тарихи мәліметтері, ол тек қана қазақтың болашағына, қазақтың студенттеріне ғана емес, халқына емес, ғалымдарына емес, ол шетелдергедегі қазақ халқының туысын деп есептеген студенттер, ғалымдар, аспиранттарға өте бағалы еңбек. Конференцияның екінші күні шетелден келген мамандар Хисмет Табылдиевтің Түркия, Будапешт республикаларындағы еңбектеріне тоқталды. Профессор Тұяқбай Рысбеков пен ғалым Әбдуақап Қара Табылдиевтің жинақтарындағы кәсіби пайымдары мен көз майын тауысқан қажырлы ізденісі туралы баяндады. Жиында Хисмет Табылдиевтің сауатсыздықты жою қиыншылықтары мен ерекшеліктеріне арналған бірнеше ғылыми зерттеулерінің маңызы түсіндірілді. Сонымен қоса биыл Хисмет Табылдиевке Будапешттің құрметті азаматы атағы берілгендігі де айтылды. Атырау қаласының терен тарихын, Атырау облысының терен тарихын жазған бірден бір тарихшы осы Хисмет Ozan. Үшінші бір мәселе, жастарымыздың бойында адамгершілікті, жанға жақын, туыс туғанына берік азамат болып қалыптасуы да керек. Міне осындай адамгершілікті кісілік келбетті де және біз Хисмет Ozan'ның тұлғасынан көріп отырмыз. Хисмет Табылдиев ғалым ғана емес, журналистика саласында да еңбек еткен қаламгер. Конференция соңында жиналғандар Парасат орденінің иегері, Атырау облысының құрметті азаматы Хисмет Табылдиевтің мақалалары мен естеліктері жиналған еңбектерімен танысты. Арай Алдоңғар, Арзу Қарашева, Нұргүл Рамазанқызы, Артур Ботпанов, жаңалықтар қызметі.